Алматы облысында 1,5 айдың ішінде карантиндік шектеу шарасын бұзудың 3000-ға жуық дерегі анықталды. Өңірде 122 мобильдік топ жұмыс істеп жатыр. Тамыз айының 17-сінен бастап облыс аумағындағы 24000-ға жуық нысан өз жұмысына қайта кірісті. Мамандар бұл жолы жанармай құю бекеттері мен сауда нүктелерінде рейд жүргізді. Нәтижесінде аталған нысандарда бетперде тағып жүру режимі жиі бұзылатындығы анықталды. Енді бір қатарында санитайзерлер мен залалсыздандыру кілемшелері де жоқ. Ал мемлекеттік мекемелерде кезек күту барысында арақашықтық сақталмайды екен. Иә, өздеріне жауап беру керек әркім. Әркім епісі бар, әркімнің несі бар. Кішкентай емес қой бар. Ертеңсін як бір жерін жасаймыз, қартерас қадағалаймыз. Енді біздің не жұмысымыз бар ғой? Айтып атамыз. И мен қазір өзім де шықтым, бәрі бетпердемен, бәріне мен тұр ғой, күнде осылай тұрады. Это все несоблюдение карантинных требований. Карантиндік талаптарды сақтамау салдарынан жұқпалы ауруға шалдығу қаупі арта түсетінін бәрі біледі. Сонда да әрбір рейд сайын осындай көптеген заң бұзушылық анықталады. Осылай жалғаса беретін болса, күшейтілген карантин режимін енгізуге тура келеді.